Сәлеметсіздерме, құрметті ата-аналар, оқушылар. Мен Бақыт Амангелдиновна Әл-Фараби атындағы оқушылар сарайының арт-дизайн бөлімінің киімдер пішу және тігу үйірмесінің жетекшісімін. Здравствуйте, уважаемые родители и учащиеся. Я преподаватель кружка кройки и шитья отдела арт-дизайн Дворца школьников имени Әл-Фараби. Сегодня мы будем на уроке шить для всех. Сейчас очень актуальная у нас тема. Будем шить сегодня маски. Они у нас будут многоразовые. Их можно будет потом, после, стирать, гладить. Бүгін біз сабақта, қазіргі өте, осы қазіргі заманға сай, медициналық бетперде дегенбіз. Маска дейміз медициналық, міне осы сияқты. Ол бізде қайтадан жуылып, үтіктіп, киюге болады бірнеше рет. Ол үшін біз ең бірінші, мына жерде бастамас бұрын, сызбасын сызып алуымыз керек. Міне мен осындай сызба дайында қойдым. Біз 16 сантиметр төмен түсіреміз де, оны 4 сантиметрден 4-ке бөлеміз. Тура ортасынан 14 сантиметр алға жүреміз. Төбесінен 12 сантиметр, астынан 10 сантиметр. Сосын кейін оның барлығын біз міне бірінші, екіншісінен соңғы, онан кейін үшіншісінен сызық сызамыз да, міне мына сияқты қара қарындашпен сызылған сияқты сызбаны сызамыз. Сосын мына жерінен 0,5 сантиметрден сыртқа қарай 2 сантиметр ішке қарай түсіреміз жоғары жағынан. Сосын кейін оны бәрі сызықтарды бір-бірімен қосамыз. Мен міне қызыл фломастермен белгілеп қойдым. Енді осы біз сызбаны қайшымен қиып аламыз. Ол біздің сызбамыз болады. Қайшымен қиып аламыз. Осы сияқты бізде сызба болды. Енді бізге керекті, керек құрал жабдық. Оның ішінде резинка екі жағына қосатын мына сияқты резинка. Біз ол бетперден жасағанда сызбасын сызып алғаннан кейін енді бізге мата керек. Екі қабат матадан, сосын кейін екі қабат марля қосамыз. Үш қабат қосуға болады. Но біз не істеп, енді оны біз барлығын мынандай үтікпен жақсылап үтіктейміз. Ар жағын жағын сосын кейін осының ортасына марлен саламыз. Марлен саламыз, тоже үтікпен дұрыстап үтіктейміз. Ары қарай біз осыны енді қандай бел бейнелермен шәншіп, жылшып кетпеп, бізге кедергі жасамасын. Сондықтан осындай бел жасап қоямыз. Енді қандай мел бормен біз мынаны өлшіп сызамыз. Тура өзін қалай біздің сызбамыз, солай сызамыз. Екеу керек бізге. Не осындай екі сызбаны сыздық, енді оны біз қайшымен қиямыз. Жылшы кетпеу үшін тағы да инемен толық шәншіп қоямыз. Енді түзу сызықпен қиямыз. Thank you.
қиып алдық. Назарды орнына қоямыз. Керек жоқ. Ары қарай. Енді біз осылай қалай тұр, солай біз мынаны машинкамен тігеміз. Тігін машинаға отырамыз. Екіншісін тігеміз. Енді оны арысын ашамыз. Ән бір марлесін бір жаққа аударамыз. Сойын. Жаңа, мүмкін натығыз әдемі болу үшін дұрыс. Үстінен тағы да бір рет дұрыстап тіктейміз. Сөгіліп кетпеу үшін. Дәл сол сияқты екінші жағын тігеміз. Мәрлені екі жағына ауыстырамыз. Дәл сол сияқты болады. Біз маска тіккен кезде матаны таңдағанда қыбышный мата алу керек, анандай ауа жіберетін, денеге сондай ыңғайлы, сондай болу керек. Жуғанда да сосынген созылып, жаман болып қалмау керек. Ауа өткізу керек. Енді осыны біз кішкене түктейміз. Дұрыстап. Стоп. Не болмасын. Марлесін тұстап саламыз. Екіншісін. Дайындап алдық. Енді келесі ары қарай резинкаларын, құлаққа тағатын резинканы, одан кейін барлықтарын кімге тіккен кезде өздеріңіз байқайсыздар да өлшеп аласыздар. Мына жерде ең бірінші біз мынаған оны үстіп ұстат қоямыз. Келесі резинка. Закрепка дейміз, закрепка салып ұстат қоямыз. Төрт жағынан. Так. Екінші жағын ұстатамыз. Енді екінші жағына жасаймыз. Мынандай резинка. Мен мына жерде мен 15 сантиметр алдым. Сіздер енді өздеріңізге қалай керек, соған байланысты жасайсыңдар. Кішкене көбейтуге болады, кішірейтуге болады. Так.
біз енді нелерін белгіледік. Енді екінші жағын мынамен жалғастыруымыз керек. Оң жақпен оң жағына қосамыз. Тура ортасын. Мында артық шептерін бағын қиып отырамыз. Шептер салақтап тұрмау керек. Е, тура ортасы мен ортасын тігісті келтіреміз де. Мында инедермен белгіле қоямыз. Ұстат қоямыз. Жылыш кетпеу үшін. Не жағын белгілейміз. Жағында ұстат қоямыз. Так, енді біз мынаны түгел айландырып тігіп шығуымыз керекті. Бір жерінен кішкентай орын қалдыруымыз керек. Ол тігісті мына бетпердені аударып алу шығу үшін. Осындай жерде қалдырайық. Ары қарай тігеміз. Айландыра тігіп шығамыз. Ана резинкасы ішінде қалу керек. Марлі өте қиын ұсталынады, сондықтан жылжи береді, оны қарап отыру керек болады. Жылжи береді. Жақындағанда инедерді алып отырамыз. Терін бәрін деп алып тұстаймыз. Үндай бұрыштарын отсечкадар жасаймыз. Барлық. Енді жәнегі қалтырған кішкене тесіктен біз оның барлығын аударып шығарамыз. Бұрш-бұршын бәрін шығаруымыз керек. Емін асияқты жіптен бәрін қиып отырамыз. Үндай болмау керек. Әндай бұрштар шықпай жатса, өстіп инемен ақырын тартып-тартып шығарасын. Сындар. Барлық бұрыштарды қолмен көмектесіп шығарамыз. Не, бізде өстіп шықты. Енді біз оны істейміз, түктейміз тағы да. Әр тігіс сайын біз оны нет отыруымыз керек. Енді жәнегі бізде кішкентай тесігі қалған, соны жабу үшін біз түгел мына жерін бәрі мықты болу үшін еще түгел шетін айланып әдемі тігіспен тігіп тастаймыз.
сөзді қазір бір қиып тастаймыз. Міне, біздің маскамыз дайын болды. Рахмет. Сау болыңдар.